Өңіріміздегі өзекті жаңалықтардан бастайық. Қарағанды өңірінде су басу қаупы күшейіп келеді. Мұндағы 6 аудан қар әлі күнге дейін ерімегендіктен судың астында қалуы әбден мүмкін. Тіпті 9 үйін қызыл су шайған Қарқаралы ауданының өзінде су тасқынының екінші толқыны басталады деген болжам бар. Әріптесім Мейрамгүл Салқынбаева толығырақ. Әлде дайындалып отырмыз. Мен үйдің артында терезеден көрінді судың ғана. Үйлерін тасқын су шайған Жансагимовтар отбасы баспанаға оралғанымен заттарымыз әлі буулы тұр дейді. Өйткені кез келген уақытта су тасқынның екінші толқыны басталама деп қорқады. Қар еріп, жаңбыр жауса ауыл шетіндегі бұл үйге Қопа өзеннен жайылатын су тағы кіруі мүмкін. Сөзінше осыдан 4 күн бұрын кенеттен келген судан ұсақ малдары қырылып, дүние мүлкі де бөлініпті. Көз жасы жұмғанша судың екпіні деген өте қатты болды. Енді шынын айтқан кезде бір жарты метрдей биіктікте келді ғой судың толқыны. Бір түннің ішінде 9 үйді басып үлгерген Қопа өзені 4 бірдей ауылға қауіп төндіріп тұр. Дәл қазір екпіні қатты су 30 шақырым жердегі Жыланды елді мекеніне дейін жеткен. Ал егер күн күрт жылса, 1300 халық тасқын судан зардап шегуі мүмкін. Өзен суы әрі қарай жайылмасын деп аудан басшылары мен төтенше жағдайлар қызметкерлері судың деңгейін бақылаумен әлек. Ал әкім қаралар баспаналарға кірген судың деңгейін нақты айта алмаймыз деп қалды. Себебі су шайған үйлерге өздері бармаған екен. Үйге су кірді. Су кіргенде судың деңгейі 10-15 сантиметрден жоғары болған жоқ деп айтты. Өзім барып көрген жоқпын. Зеден белден су кірген үй жоқ. Ал Қарқаралыдан басқа топан су өңірдегі тағы 5 ауданға келуі мүмкін. Төтенше жағдайлар қызметкерлері су тасқынын орташа және биік деңгейге бөліп отыр. Мәселен, су аз келет деген орташа деңгейге Ұлытау мен Ақтоғайды жатқызады. Ал Бұқар, Жырау, Қарқаралы, Шет, Асакаров пен Нұра аудандарында су басу қаупі жоғары. Бұл жақта енді су өзендері бар, жаңағы бекеттері бар, су арналары бар. Сонымен мына таулардың сулары келеді. Сосын оны биіктеп есептейміз. Енді осы 2 күн бұрын вертолетпен осы аудандардың бәрін үстінен ұшып, қардың қанша барын бәрін қарап шықтық. Өте Шет ауданында қар әлі көп деп санауға болады. Ал бүгінде тасқын суға кеткен 9 үйдің екеуі аса зардап шеккен, мал шығыны да жоқ емес. Қазір оның нақты көлемін анықтау үшін арнайы комиссия құрылыпты. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.